Қайырлы кеш, қадірлі ағайын. Жетісу арнасының тікелей эфирінде елімізде жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Қолымыздағы соңғы мәліметке сүйенсек, елімізде коронавирус кеселінен 549 адам жазылып шықты, бірақ індет таралуы елімізде әлі де басылған жоқ. Жұқтырғандар саны 2251 адамға жетсе, өкінішке қарай бүгін Алматыда қауіпті індеттен тағы бір адам көз жұмды. Еліміз бойынша қайтыс болғандар саны 20-ға жетті. Қадірлі көрермен, біз әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Бүгінгі студия қонағы екінші қалалық емхананың эпидемиолог дәрігері Базила Нұрахметова. Қош келдіңіз, Базила ханым. Қош келдіңіз. Наурыз айында хабарларымыздың осы тікелей алғашқы қонақтарының бірі болып, өзіңіз дәл осы жерде төтенше жағдайға байланысты эпидемиолог маман ретінде сұхбат берген едіңіз. Бүгін тағы да өзіңізбен кездесіп тұрмыз. Дәл қазіргі уақытта біздің жүріп тұруымыз қалай болады? Бұл аты жаман індет қалай құбылып жатыр? Осы жөнінде, осы төңірек жөнінде қалай сақтануымыз керек? Көрерменге ашып, анық-қанығын түсіндірмек мақсатта өзіңізді шақырып отырмыз. Алдымен елдегі ахуалдан бастайықшы. 13 Наурыз күні елімізде алғашқы індет жұқтырған адам тіркелді. Дәл қазіргі уақытта 2000-нан асып кетті. Мамандар айтады, алдағы айларда мұның саны 4000-ға дейін жетуі мүмкін деген болжамдар бар. Жалпы бұл вирустың өршуі немен байланысты болып тұр? Біз осы коронавирус, COVID-19 туралы шамамыз келгенше күнделікті халықпен жұмыс істеп айтып жатырмыз. Бұның алдын алу жолдарын, бұның қалай жұғатыны, жаңа белгілері бұрында айтып кеттік, түшкіру, жөтелу, адамның тыныс алуы, қиындауы, өкпе қысылуы деп, ентігу деп айтып жатырмыз. Осының бәрі қазіргі күнде де бар. Дегенмен біздің бұл пандемия бүкіл елге жаралып кеткендіктен, таралып кеткендіктен әр елдің дәрігерлері, әр елдің ғалымдары осы COVID-19-ды, осы вирусты зерттеуде, зерттеу әлі де жүргізіліп жатыр. Сондықтан қазір қосымша белгілерін айтып жатыр. Жаңа Италия елінде дедік, адамның бақайларында қызару пайда болуы, бақайларының арасында қызару пайда болуы осы вирустың белгілерінің бірі деп айтылып жатыр. Оның үстіне міне қазіргі кезде мен ойлар едім, таралу жолдарының таралудың көп болып кету себебінің бірі бізге, біздің елімізге шетелден өзіміздің азаматтарымыз көптеген келіп жатыр. Олардың бәрін біз өзімізге қайтарып жатырмыз. Қазір қай елде болсын осы індет бар. Сондықтан оның бір жолдары сондай болып, соның көпшілігі деп ойлаймын. Екінші бір жолы қандай жұқпалы ауру болсын, олардың ішінде жаңа белгілері анық көрініп тұратыны болады да, кейбір адамдарда оның белгілері көрінбегенмен ол әлгі здоровый носитель дейді, сол аурудың қоздырғыштарын тасымалдаушы болып та келуі мүмкін. Оның өзінде белгісі жоқ, ол өзінің ауырған... Адам бойынан ешқандай симптом байқалмайды. Байқалмайды, өзі де сезбеуі мүмкін, бірақ ол жаңағы індеттің, өзі COVID-19-дың қоздырғыштарын, вирустарын өз ағзасында болуы мүмкін. Сол арқылы жаңағы жөтелгенде, түшкіргенде айналасына таратуы мүмкіндік бар. Өйткені бұл жалғыз осы COVID-19 емес, көптеген жұқпалы ауруларда осындай жағдайлар болып тұрады. Енді біз оны здоровый носитель дейміз, немесе жаңағы жұқпалы аурулардың қоздырғышын тасымалдау кісілерде белгісі жоқ, бірақ тасымалдау ондай бар. Енді ол көбіне адамның ағзасына да байланысты болып жатады. Адамның егер иммунитеті жоғары болса, оның жаңағы өмірдің өзінің барлық салауатты өмір сүріп жатса, оның жаңа организмі, ағзасы, онымен күресу күші жоғары да, ол мүмкін өзінде сезбеуі мүмкін. Сондықтан осындайлар көбейді ме деген менде бір ой бар. Сондықтан да таралу көбірек болып жатқан шығар қазіргі уақытта. Базила ханым, бұған дейін елімізде дәл осы індеттен көз жұмған адамдардың барлығы қант диабетімен ауырғандар. Созылмалы жаңа аурулары бар. Содан мына өкпе қабыну ауруымен ауырғандар. Енді қауіптілік жаңағы созылмалы аурулар жағында шығар. Байқасақ. Демек, тура бұл осы індеттің жаңағы басып жаншуында егде адамдар деді. Созылмалы аурулары бар деді. Сосын жаңағы балалар бұны тасымалдаушы болады деді. Осы жағынан келгенде біз енді қалай сақтанамыз? Бұл осы COVID-19 ауру шыққаннан бастап,
әртүрлі жолдар айтылып жатыр, әртүрлі бұның түрсипаттар айтылып жатыр ғой. Өйткені бұл вирус, осы COVID вирусының бір ерекшелігі, бұның штамы өзгеріп тұрады. Мутация дейміз ғой, мутацияға еніп тұрады біріншіден. Сондықтан басында біз айтатынбыз, осы аурумен үлкен кісілер ауырады, оның ішінде 60-тан асқан, оның ішінде жаңағы созылмалы аурулары бар кісілер деп. Бірақ міне Қытайдағы Уханның тәжірибесіне қарасақ, қалай тарады. Ол жерде статистика бойынша 15-тен 88-ге дейінгі аралықтағы жастар ауырды. Соған қарағанда бір негізгі етіп алуға жоқ, тек қана 60-тағы адам ауырады, немесе 15-тегі адам ауырады, немесе әрине жаңағы созылмалы аурулар барлар, ол кісілер жұқтырса, ол кісілерде тезірек жаңа белгілері пайда болады да неге әкеп соғады, асқынуына әкеп соғады. Өзінің жаңағы диабетпен ауырса, қант ауруымен, немесе бронхитпен ауырса, немесе бір гепатит бауыр ауыратындар болса, сол аурулары ары қарай асқынып кетіп, оның кісіне жаңағы вирус қосылып, иә, ол адамдарда өте ауыр түрде өтеді бұл ауру. Қадірлі көрермен, біз тікелей эфирдеміз. Әдеттегідей қандай да бір студия қонағына сауалыңыз болса, хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілген. WhatsApp әлеуметтік желісі де сіздер үшін іске қосылған. Хат жазыңыздар, хабарласыңыздар. Біз сіздерден хабар қоңырау күтеміз. Базиля ханым, мынаны айтыңызшы. Мәселен, пневмониямен ауырып, өкпе қабынып ауырып түскен адам коронавируспен ауырып қалуы мүмкін бе? Бұл жерде менің айтып тұрғаным, адам бойында әр вирустың талшықтары жүреді дейміз. Бұл вирустың да талшығы болуы мүмкін бе? Негізінде мына біздің адам ағзасында салмағы 2 килограммға жуық бактериялар өмір сүреді біздің ағзамызда. А біздің ауыз қуысымызда 40 мыңға дейінгі бактериялар болуы мүмкін, бар. Сондықтан адам ағзасындағы жаңағы аурудың қоздырғыштары болғанымен, жаңа айттым, ол ауруды ауруы мүмкін емес, мүмкін ол ауырмайды. Ал екінші жағдайда жаңа өзі созылмалы ауруы бар, жаңағыдай ауырған адамдармен қарым қатынаста болса, вируспен ауырған адамдармен, әрине ол жұқтырады. Әрине оған қосымша жаңағы қоздырғыштар кіреді де, өзінің ауруын асқындырып, екеуі қосылып, аурудың ағзасына көп зиянын келтіреді. Сондықтан мен ондай адамдар жұқпайды или жұғады деген, ол жаңағы айналасына байланысты. Ол айналасындағы адамдар сақтай ма? Жаңағы алдын алу жолдарын сақтамайды ма? Ол өзіне деген жауапкершілігі, айналасына деген жауапкершілігі бар ма әр адамда? Оған да байланысты. Сондықтан мен ойлаймын, бірінші кезекте әр адамда жауапкершілік болу керек қазіргі жағдайда. Біздің көрермендеріміз, дәл осы сізбен біз сияқты медициналық маскада студияда хабар жүргізіп тұрғанымызға байланысты, өздерінің әлеуметтік желіде пікірлерін қалдырған еді, араларыңыз 2 метр ара қашықтықта және жабық нысанның ішінде бір бөлмеде сіздер дезинфекция жасалатын шығар, неге бетперде киесіздер деп. Ал дәл қазіргі уақытта Украинаның вирусолог мамандары сырқаттан қорғауға масканың көмектеспейтінін айтып жатса, Бекшин мырза күні кеше ғана енді сыртта да маска киіңіздер деп жатыр. Бұны қалай түсінеміз? Маска бұл бетпердені кимеу керек дегенге мен нақты ондай айта алмаймын, кимеу керек деп. Өйткені жаңа біз айтып кеттік, бұл ауруды тасымалдаушылар біздің ортамызда жүруі әбден мүмкін. Біріншіден. Екіншіден біздің әрине қазір әртүрлі қаулылар шығып жатыр. Сол қаулы бұйрықтарда бізде анық жазылған, шеттен келген адамдарды қалай қарсы алу керек, қалай оқшаулау керек, бәрі де бар. Олар әлгі оқшаулаудан өтеді, өзінің анализдерін бәрін зертханадан тапсырылады, содан кейін барып шығады деген. Но дегенмен мен ойлаймын, біздің ортамызда, өзіміздің өмір сүріп жүрген ортамызда тасымалдаушы жоқ па, бар ма? Сіз оған нақты сенбегендіктен біріншіден. Екіншіден, әрбір жұқпалы аурудың осы бетперде қазір ғана шыққан тәсіл емес, жұқпалы аурулардың кезінде әр уақытта киюге біз міндеттіміз. Сондықтан мен ойлаймын, бұны киюдің әсіресе, әрине, сіз үйіңізді отырсаңыз, үйіңізді ешкім ауырмаса, кимейсіз. Сыртқа шықсаңыз, дүкенге барсаңыз, адамды көп шоғырланған жерінде сіз білмейсіз ғой, оның ішінде қандай адамдар жүрген. Сондықтан өзіңіз сақтау үшін, өзіңіз ортаға зиян келтірмеу үшін оны кию керек. Әр азамат өзінің денсаулығына жауапты. Жауапты, иә. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш көрермен. Сәлеметсіз. Сәлеметсіз. Жаңа дәрігер айтып отыр ғой, симптом деп. Оның қазір коронавирус бар екен, жоқ екен, қайда барын анықтауға болады. Оның қазір температура бар, кейде жоқ оны. Жақсы, рахмет.
симптомдарының жаңағы айтып жатыр дейді, сұрақ түсінікті шығар. Оның, мысалы үшін, енді көрерменіміздің айтып тұрғаны, бұл вирус, бізге жаңа вирус болғанмен, бұның симптомдары тура біздің бұрынғы өзіміздің дәстүрлі деп айтайық, ақша, тұмауымыз сияқты, құрғақ жөтеліміз де сол, ыстығымыз да бар. Ара жігін қалай анықтаймыз дейді. Бұл өте жақсы сұрақ екен. Тұмаумен қазіргі COVID-19-дың арасындағы айырмашылығын айтып берейін мен біріншіден. Ол тұмаудың айырмашылығы, тұмау сіз жұқтырғаннан кейін, 2-3 күннен кейін оның белгісі белгілі болады тұмаудың. Ал мына COVID-19-дың белгісі сіз жұқтырғаннан кейін 14 күннің ішінде белгілі болады. Бұның инкубациялық кезеңі жаңағы 14 күнге дейін созылады. Ал тұмаудікі 2-3 күнде. Біріншіден, екіншіден жаңағы түшкіру жұғады, ауа тамшылары арқылы жұғады. Мына COVID-де, COVID-19-да мына мұрынның қуыс органдарынан су ақпайды, құрғақтануы мүмкін. Ал тұмауда сіз түшкіресіз, су ағады, мынада су ақпайды. Бұнда жаңағы, сосын бұнда бірден ентігу басталады. Кеуде қуысының ауруы. Кеуде қуыс ауруы тыныс алу қиындайды. Сондықтан осылай аруға болады. Ал ыстығы көтерілуі ол сол. Одан кейін екінші айырмашылығы эпитанамнез дейміз, ол ауырған кісінің қайдан келді, оның біз жинауымыз керек. Ол болды ма, жаңағы ауырып жатқан елдерден келді ме, әлде үйінде біреу ауырды ма, не туысында біреу ауырды ма, солымен қарым қатынаста болды ма. Егер сондай жағдай анықталатын болса, жаңағы белгілер болатын болса, сосын кейін оны барып лабораториялық зертханалық тексерістер бар қазіргі заманда, сол арқылы белгілеп нақтамасын қояды. Рахмет, бізге хабарласқан тағы бір көрерменіңіз бар екен, байланысқа қосып көрейін, қайырлы кеш көрермен. Сіз барасыз. Мынау не? Ораза ұстасақ ертең құдай сақтасын, мына біз енді 60-тан асқанбыз ғой. Мынау пандемиямен ешқандай несі жоқ екен, пандемияның зияны келмейді ме екен ораза ұстаған адамдарға, 60-тан асқан адамдарға. Көрермен, сауалыңызды түсінбедік, мүмкіндік болса қайталап жіберсеңіз. Мына біз 60-тан асқанбыз, енді ораза ұстайық деп едік құдай қаласа. Мен қазір мына тікелей эфир көріп тұрмын. Ораза ұстаған адамдарға пандемияның ешқандай несі жоқ екен. Жақсы, рахмет. Аха. Рахмет көрермен сауалыңызға. Егер сіз біздің осы 1-2 күн бұрынғы хабарымызды көрген болсаңыз, біз бұл жөнінде жергілікті өкіл имаммен толық айтқан едік, бірақ десе де дәл қазір дәрігер маман ретінде сіздің пікіріңізді білгісі келеді. Ораза уақыты. Ораза уақыты. Ораза уақыты болғанмен бәрі мына денсаулық негізі тазалық қой негізі өмір негізі денсаулық негізі тазалық дейді. Біріншіден бұл аурудың ең қай жұқпалы ауру болсын бізге тазалыққа көңіл бөлеміз. Екіншіден тамақтану ережесі. Үшіншіден сіздің басқа адамдармен қарым қатынаста болуды азайтуыңыз немесе тіпті болмауға тырысуыңыз. Сіз үйде отырсыз. Тамағыңызды уақытында ішіңіз, оразаңызды ұстаңыз, тазалығыңызды сақтаңыз, басқа үйіңізге басқа кісілер келмесін, сіз басқа үйге бармаңыз. Қарым қатынастың бәрін шегеретін болсақ, жоқ қылатын болсақ, мен ойлаймын, бұл кісілерде мындай ауру жұқпайды. Яғни ораза ұстаудың ешқандай қауіптілігі жоқ қой? Қауіптілігін көріп тұрған жоқ, егер жаңағы ережелерді сақтаса. Кешегі болған қонағымызда жаңағы өкіл имамымызды айтқан еді, бұл ораза ұстаған әрбір ораза ұстаушының иммунитетін түсіп кетеді деп алаңдамаса болады. Себебі сіз түскі асыңызды таңда ішесіз, кешкі асыңыз өз уақытында деген сияқты. Көрерменіміз бұл тұрғыда өзіне жауап алды сауалына деп есептейік. Енді Базила ханым, сіз осы салада 40 жылға жуық жұмыс істедіңіз. Мәселен, эпидемиолог жаңағы дәрігерлермен қатардағы медициналық дәрігерлердің екеуінің жұмысын салыстырмалы түрде қарағанда эпидемиологтардікі жеңілдеу деп ойлайтындар бар шығар. Жалпы бұл мамандықтың ауырлығын, қиындығын айтыңызшы, бар ма ондай? Мына негізі айтатын болсам, эпидемиолог дәрігерлері бұрынғы, қазірден де осы бірнеше жыл болды бұл жағдайды мен естімедім, әрбір емханада немесе ауруханада сол басшының орынбасарының бірі эпидемиолог дәрігері болатын. Неге? Мен ойлаймын, неге сондай лауазымға дейін эпидемиолог дәрігер жеткізіп, сондай лауазым берді басшының орынбасары эпидемиология сұрақтары туралы деп. Сондықтан мен ойлаймын, бұл эпидемиолог негізі болмаса, бұның қажеті болмаса, ондай лауазымға дейін қоймайтын еді біріншіден. Екіншіден, жұқпалы аурулар тараған кезде, басталған кезде, ең бірінші қарым-қатынаста болатын эпидемиолог дәрігер.
ауруды айтады, осындай жағдайлар болды деп хабарлап жатады ғой. Сол кезде сол үйге немесе сол кісімен барып сөйлесетін эпидемиолог дәрігер. Өйткені біз оның клиникалық белгілерін бар, оның бәрін жаңағы біздің дәрігерлер анықтайды. Біз оны ары қарай жұқпалы ма, жоқ па, ол елге тарай ма, қандай жолмен тарайды. Соның алдын алу үшін эпидемиолог дәрігері барып, ол аурумен сұхбаттасады. Ең бір қарым-қатынаста болады. Соның бәрін анықтап алғаннан кейін жаңағы емдеуші дәрігер екеуі бірігіп осы аурудың оқшалау өз орын өз негізінде содан кейін ары қарай бұның тарамау жолдарын бірге жұмыс істейді сол арқылы. Сондықтан мен ойлаймын, эпидемиолог дәрігерлердің қажеттілігі алғы шепте жүрген мамандар ғой. Алғы шепте жүрген мамандар. Түсінікті, бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш, көрермен. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Сіздерге қоятын сұрағым бар еді, мамандар қайға. Тыңдап тұрмыз. 2020 жылы коронавирусқа газеттерде коронавирус болды деген биология коронавирустың мінездемесі берілді. Мен сұрайын дегенім, 2020 жылғы коронавирус пен қазіргі коронавирустың айырмашылығы қандай? Мутация болады деп жатып қойын, сонда да ол кезде ондай не болмады еді. Екінші сұрағым, қазір мына медбикелер, медперсоналдар өте көп қажет болып жатыр, мысалы осы ауруға байланысты. Сіз қалай ойлайсыздар, Базила абай? Мына 9 жыл медицинада оқу деген ұзақ мерзім екен, осыны қалай өзгертуге болады? Қазір білім саласы көрсетіп жатқанда осыны бөліп оқыту керек па? Мамандарды қалай тезірек дайындауға болады? Сосын мына сіздердің эпидемиолог мамандарыңызды қалай көбейтуге болады? Рахмет көрермен сауалыңызға. Өкінішке қарай бізде байланыс кішкене нашарлау, сұрақ түсініксіздеу болып қалды ау деймін. Редакторларымыз мүмкіндік болса бізге қайталап айтып жіберсеңіздер болады. Бірінші сұрағынан түсінгеніміз, 2000 бұның алдында да коронавирус індеті Қазақстанда тіркелді дейді деген қауесет бар дейді, қаншалықты рас? Және ол жылдардағы індетпен дәл қазіргі уақытта екеуінің айырмашылығы қандай дейді? Жоқ, бұл жылдарға дейінгі тіркелген аурулар әлгі шошқа тұмауы, құс тұмауы болды, одан кейін эбола деген болды. Олар біздің елімізде осындай індетке айналған жоқ. Ондай тіркеулер болса да, бұндай індет болған жоқ. Қазіргі мына коронавирус, COVID-19-дың айырмашылығы бұның жаңағы тез таралуында. Сосын бұның жаңағы қоздырғышы ауада, біз енді қазіргі ғалымдардың зерттеуінше 15-30 минутқа дейін өзінің тіршілігін сақтайды. Бұл содан кейін мынадай қатты заттардың бетінде бірнеше күнге дейін сақтайды. Міне осының өзі де бұның таралуына себеп болып жатыр. Ал кейбір вирустарды, басқа даурылардың вирустарын, ол жаңағы тікелей мынадай ауа тамшыларымен жұққанымен, жұғу мүмкін жолдары болғанмен, ол ауада көпке дейін өзінің тіршілігін сақтамайды. Ылғалды жерде көбірек деген тезідік, иә. Сондықтан осындай айырмашылықтары болып жатыр бұл. Көрерменіміздің екінші сұрағына өтпестен бұрын осы жаңағы мына вирусқа қатысты айтып қалайық. Бұған дейін испан тұмауы болды. Жәрелімді жалмаған 100 миллион адамға дейін жаңағы жұтқан індет. Коронавирус адамзатпен бірге қалады дегенде болжамдар бар ғалымдардың. Егер бұл қалатындай болса, қауіптілігі қаншалықты жоғары болмақ? Енді қазір бізде ғалымдар айналысып жатыр ғой, осыған вакцинамен айналысып жатыр, дәрі-дәрмектермен айналысып жатыр бүкіл елдің ғалымдары. Оның ішінде мына қазір Россияның ғалымдары алдыға шығып жатыр осы вакцина дайындау туралы. Көптеген ғалымдар осы уақытқа дейін, міне осы коронавирустың таралғанына 2 айдың көлемі болып қалды, осы уақытқа дейін ғалымдардың ойлары әртүрлі болып жатыр. Оны өздеріңіз оқып көріп отырсыздар. Сондықтан қазір бір тұжырым жасау осы, біз тіршілікте қалады адамзатпен бірге. Біз осыған бейімделуіміз керек дегенсің. Осыған бейімделеміз, осыған қаншама зиян келтіру мүмкін, қанша адамды жою мүмкін деген әзірше ғалымдардың нақты болжамы бұл. Нақты нелердің шықпайынша, ғылым жүзінде дәріктеніп шықпайынша, мен ойлаймын айтуға әлі ертерек. Бұл адамзатпен қала ма, қалмай ма деген сұраққа. Түсінікті. Көпшіліктің көкейінде жүрген бір сауал болғаннан кейін қойған едік. Негізі болжам ғана деп қана қалдырамыз ғой. Бізге хабарласқан тағы бір көрерменіміз бар екен, байланысқа қосайын. Қайырлы кеш көрермен. Алло, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз. Менің сұрағым мынандай. Жаңағы бүкіл Қазақстан бойынша 2000-нан астам адам жаңағы ауру жоқтыр деді. Оның 549 деді ма, сондай жазылып кетті. 20-сы қайтыс болды деді. Сол жаңа 500 адам қалай жазылды, бұның емі табылмай жатса, соның бір анализдеген адамдар бар ма, жоқ па? Екіншіден,
Мына қазір дәрігерлер мысалы сіздер әртүрлі айтасыздар. Көшеде маска тағуға бола ма, болмай ма? Мысалы адам жоқ жерде маскамен жүрген адам ол ертең де өзі жұқтырмай ма біреуге? Жақсы, рахмет. Түсіндіңіз бе менің сұрағымды? Рахмет, көрермен, сауалыңыз түсінікті. Я бірінші сұрақ бойынша жауап берсек, Базила ханым. Қандай сұрақ па? Да, бірінші сұрағымыз жаңағы 549 адам жазылды деп жатырмыз. Олар қалай жазылды, емі қалай болды дейді. Негізі қандай жұқпалы ауру болсын, егер ертерек оны оқшауласақ, алдын алсақ, оны ертерек оқшауласақ, сол адам табылған күннің өзінде нақты ертерек оқшаулап, оның ары қарай асқынуына жол бермесек, бәрі ауруларды емдеп шығуға болады. Мына жерде 549 адамның емделіп шықты дегені, бұның ішінде жаңа қайтыс болған адамдар да бар деп жатырмыз ғой, 20-ға жуық та. Ол аурудың от степени зависит деген еді. Ауырлығына не байланысты. Ауыр ма, жеңіл түрі болды ма, қандай жағдайда өтіп жатыр жағдайы, соған байланысты болып тұрады ғой аурулар. Өйткені адамның ағзасы әртүрлі ғой біздің адам. Олардың күштері де әртүрлі иммунитеттің. Организм, ген дейміз, тек дейміз, деңгейіне де байланысты. Деңгейіне байланысты. Аурудың деңгейіне байланысты. Ол ауыр түрде өтіп жатыр ма, асқынуға жетті ма, жетпеді ма, құлмығын алып емдеп жатырмыз ба. Ал нақты, жаңа айттым, коронавирусты нақты емдейтін бүгінгі күні дәрі жоқ. Аталған дәрілер бар, зерттеуден өтіп жатқан дәрілер бар, бірақ мен қолданып жатқан әлі естімейді. Ал енді жаңа көшеде маскасыз жүрген адамдар басқаға жұқтыруы мүмкін ғой дегенде уәж айтып қалды. Иә, мына біз айтып жатырмыз ғой, сіз дүкенге барсаңыз, дәріханаға барсаңыз, кезекте тұрғанда 1 метр, 1.5 метр арақашығын сақтаңыз деп. Өйткені жаңағы тамшымен баратын вирус, ондай неге дейін арақашықтығын жетпейді. Ол түседі жерге, сондықтан сондай арақашық сақтаңыз деп жатырмыз. Біріншіден, екіншіден, қасыңызда адамдар жоқ болса, сіз өзіңіз далада жүрсеңіз, сіз ешкімге жұқтырмайсыз, сізге ешкім жұқтырмайды. Ал сіз мына адамдар жүретін жерде жүрсеңіз, неге бетперде кимеске? Оны маған айтып кетті ғой, бетперде кию керек. Жақсы, Базила ханым, қазір жастарымыз дәрігерлік мамандықты таңдағанмен дәл осы эпидемиолог бағытына бет бұра бермейді. Бас санитар дәрігер Айжан Есмағамбетованың айтуынша, елімізде 8755 эпидемиолог бар. Қазірдің өзінде 800-дей дәрігерге біз мұқтажбыз деді. Жастардың бұл мамандықты таңдамауына не себеп деп ойлайсыз? Жалпы эпидемиологтардың табысы жоғары ма? Қазір эпидемиологтарды ғана немесе санитар дәрігерлерді алмайық, бүкіл дәрігерлерді алсақ, емдеуші дәрігерлер, хирургтарыңыз бар, бәрін алатын болсақ мамандардың, барлығының жалақысы өте аз. Жастар жаңағыдай жаңа айтып жатыр ғой, 9 жыл оқиды, 8 жыл оқиды, келеді 50 мыңнан ары қарай ең бастапқысы. 50 мың, 60 мың болсын, жарайды 80 мың болсын. Қазіргі өмір талабына, қазіргі өмір сүру қажеттілігіне ол ақшасы жетпейді ғой. Мен ойлаймын, бірінші себебі осы. Ең бірінші себебі. Сондықтан біздің енді үкіметіміз ол сұрақты ойланып жатыр. Медицина қызметкерлерінің жалақысын көбейту. Біріншіден осы деп ойлаймын, екіншіден біз өкінішке орай кейінгі кезде осы санитарлық эпидемиологиялық эпидемиолог дәрігерлерінің абыройын, атағын, даңқын төмендетіп алдық па деп. Мүмкін бұл да бір себеп шығар деген ойым бар мен. Мәселен, бұған дейін жоғарғы оқу орнында бұл эпидемиолог мамандықты жеке оқытып келді. Дайындайтын. Дайындайтын. 15 жылдан бері бұл мамандықты дайындауды тоқтатыпты. Жаңағы негізгі барлық медициналық жаңағы оқудың ішінде бір бөлігі ретінде де қараған шығар. Кәсіби эпидемиологтарды жеке оқытуды ұсынды. Бұрынғыдай жеке оқытқан дұрыс па? Жоқ, жалпылама осы білімнің ішінде бір тарау ретінде ғана қарап оқыта берсе болады ма? Менің ойымша жоқ. Біз өзіміз Қарағандының медициналық институтын бітіріп келдік. Бізде ол кезде педиатр дайындайтын бір бөлек факультет. Жалпы лечебный дәрігерлер дайындайтын бір бөлек факультет, санитарлық эпидемиологиялық мамандар дайындайтын бір бөлек факультет болды. Біз 6 жыл оқыдық. Неге? Егер соған қажеттілігі болмаса, бізді 6 жыл оқытатын беді. Сондықтан мен ойлаймын, бұны жеке түрде ашып, медицинаның ішінен
жеке түрде бір бөлім ашылып, жеке оқыту керек. Өйткені біздің қағидаларымыз, біздің ережелеріміз бір бөлік. Біздің де. Мына бүкіл аурулардың алдын алу шаралары, алдын алу іс-шараларын кім жүргізеді, кім оны уағыздайды, кім оны айтады? Оны эпидемиолог дәрігер айтады. Жаңа мен мына педиатр болсын, басқа хирург болсын, терапевт болсын, олардың несіне дауым жоқ, олардың біліміне, ал эпидемиологтардың біліміне, немесе санитарлық дәрігерлердің біліміне, ол бір бөлек, олардың өзінің ережелері бар, айтатын, білетін қағидалары бар. Ол қағидаларды ол кісілер оқымайды, педиатрлар. Немесе педиатрлардың емдерін біз анық білмейміз, эпидемиологтар. Сондықтан мен ойлаймын, бұл әр бөлім өз бетімен жеке оқу керек. Сондықтан қазіргі заманда айтып жатсыздар, эпидемиолог жетіспейді деп. Санаулы эпидемиологтарымыз қалды. Ол өте өкінішті жағдай. Өте өкінішті жағдай. Міне, бірнеше жыл мүмкін елімізде, жерімізде тыныштық болған шығар, қазір міне мындай індет келіп жатыр. Осы індеттің кезінде қай маман болсын, қажеттілігі анықталып жатыр ғой. Сондықтан мен ойлаймын, эпидемиологтарды ары қарай бөлім ашып, оқып, оқытып, дайындау керек. Мына барлық нәрсе тәжірибемен келеді ғой. Өмірде ең жақсы ұстаз ол тәжірибе дейді. Мен ойлаймын, егер бізде қазір тәжірибелі эпидемиолог дәрігерлеріміз көп болса, осы аурудың алдын алу шараларына көп көмегі тиеді. Рахмет, Базилия ханым, сізбен бізді тамашалап отырған көрермендерге қысқа нұсқа айтар кеңесіңіз болса, біз тікелей эфирдеміз, уақытымыз шектеулі. Қысқа айтқанда біз алға айтып жатырмыз алдын алу шаралары. Ең бірінші жаңа айттым, адамның жауапкершілігі, өзіне деген жауапкершілік, айналасына деген жауапкершілік, адам өзін өзі қорғау, қасындағы адамдарды қорғау. Ең бірінші бұл жұқпалы аурулардың осы бүгінгі күні мына індеттің жұқпалы бір несі тазалық сақтау, оның ішінде қолдың гигиенасы. Біз мына қолымызды бірнеше жуып отыруды өткенде де айтып жатырмыз, кір сабынмен жуасыз, жаңа әртүрлі антисептиктермен жуасыз, оның бәрі. Содан кейін мына ғылымда бір мындай сөздер айтылған бұрында. Біз адамдар өзіміз білмей күніне қолымызбен жуылған қол ма, жуылмаған қол ма, көзімізді, танауымызды, аузымызды ең кем дегенде 15 рет сипайды екенбіз. Міне қазір мен қолыңызды жумай көзіңізге немесе мұрныңызға немесе аузыңызға қолыңызды тигізуге болмайды. Өйткені мына жердегі нелер арқылы вирустың кіруі мүмкін. Сондықтан ол бірінші жағдай қолдың гигиенасын, тазалығын сақтау. Одан кейін салауатты өмір салты. Оны бәріміз де білеміз. Бұның ішінде бізге спортпен айналысу кіреді, бұның ішінде бізге тағамдану кіреді, бұның ішінде біз уақытында емделу, уақытында ұйықтау, уақытында тұру деген. Осы мен ойлаймын, салауатты өмір салтын сақтасақ, тазалықты сақтасақ, үйіміздегі тазалықты сақтасақ, бұл аурудың жолы, алдын алу жолдарының ең негізгі тәсілдері осылар. Және өзін өзі оқшаулау, үйден шықпау, карантиндік уақытта оны да қосып қойғаныңыз абзал шығар. Рахмет, қауырт қызметіңіздің арасынан бізге уақыт тауып, көрермендеріміздің сауалына жауап беріп, студиямызға келгеніңіз үшін сізге алғысымызды білдіреміз. Өзіңізді сақтаңыз, зор денсаулық тілейміз сізге де. Қадірлі көрермен, мен сіздермен осы жерден қоштасамын. Ертеңгі эфирде жүздескенше аман болыңыздар, үйден шықпаңыздар, өзіңізді де, өзгені де сақтаңыз.